Қарағанды облысы Сәтпаев қаласында 5 жасар баланы зорлау ісіне байланысты күдікке ілінген 3 кісінің бірі 62 жастағы ер адам 6 қазанда тергеу изоляторынан өлі күйінде табылды. Бұл ақпаратты аймақтың қылмыстық атқару жүйесі департаменті хабарлады. Қазір бұл фактіге қатысты тергеу басталған. Предварительная причина смерти. Қайтыс болуының алдын ала себебі суицид. Тексеру кезінде қайтыс болған адамның денесінде қандай да бір жарақат болмады. Насильственной смерти не обнаружено. Естеріңізге салсақ, биыл 24 шілдеге қараған түні Сәтпаев қаласында жүздеген адам көшеге шығып, пәтерінде 5 жасар баланы зорламақ болды деген ер адамды қолға тапсыруды талап еткен еді. Бала бар ма? Бала жоқ, сол таппай отыр, бір баланы жылағанда шығып отыр. Тұрғындар күдіктінің пәтері маңына жиналып, полициядан ол адамды ұстап беруді талап етіп, жанжалдасып қалған. Оқиға кезінде құзырлы орган қызметкерлерінің көлігі автобус өртенген. Осы жайттан соң қоғамда педофилдерге жазаны қатайту, балаларды қорғау мәселесі көтерілді. Оларды тоқтататын өлім жазасы. Ресми ақпаратқа қарағанда соңғы 4 жылда 1900-ге жуық адам кәмелет жасына толмағандарға қатысты сексуалды сипатта қылмыс істеді деп сотталған. Арасында өмір бойына ұзақ мерзімге сотталғандар немесе бостандығы жайғана шектеліп еркіндікте жүргендер де бар. Балалар қауіпсіздігімен айналысатын маманның сөзінше бүлдіршіндерді сақтаудың бір жолы оларды өзін өзі қорғауға баулу. Ко мне на курс приходят дети от 6 до 11 лет. Маған 6 мен 11 жас аралығындағы балалар келеді. Оларға түрлі оқиға ұсынам. Осылайша олардың ересек адам тиісуіне, ұсынысы мен агрессиялық қылықтарына қандай реакция білдіретінін байқағым келеді. Әдетте балалардың көбі қимылдамай, бір орында қатып, абдырап қалады. Себебі оларда ересек адамға қарсы тұратындай күш-жігер болмайды. Бұл олардың қылмыскерлер алдында, оның ішінде белгілі бір технологияны пайдаланатын педофилдер алдында әлсіз етеді. Қазақстанда балаларды зорлағандарға соттаудан бөлік 2018 жылдан бастап кастрация жазасы қолданылады. Былтыр сот 15 адамға осындай үкім шығарғаны хабарланған. Бірақ кейбір маман кастрация педофилді емдемейді, оларды психиатрға көрсету керек деген. Мәншуға Саутай, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс.